Қайырлы күн баршаларыңызға. Сіздерге барлықтарыңыздың қоятын бір сұрақтарыңыз даму балаға қалай тіркелгеннен кейін орын алды қалай көруге болады деген сұрақтарыңыз бар. Соны көрсетіп кетейін сіздерге. Менің каналыма подписаться етіп қойыңыздар. Керекті пайдалы ақпаратты видеолар салып отыратын боламын сіздерге пайдалы. Сондықтан подписаться етіп, лайк батырмасын басып қойыңыз. Сіздерге алдын ала рахмет. Мен сізге көмектессем, сізде маған көмек ретінде менің каналымның дамуына көмек етесіз. Енді бастайық. Мінекей Google-ға кіреміз. Сіздерде Chrome ба, Google ма, қайсысы бар? Кіресіз. Даму бала деп жазамыз. Мінекей ең бірінші тұрған батырманы басамыз. Және бізге осындай шығады. Жоғары қарай жылжыған кезде, мінекей мына жерде қалай тіркеледі, қалай ваучерлер бар, барлығы көрініп тұр. Тіркеу, секция таңдау, жазылу. Бұлайынша қарап, уақытыңыз болса оқып отырсаңыз, осыдан қарап-ақ өзіңіз жасай бересіз. Мінекей ең соңына бардық. Тіркелу батырмасын бастық. Егер тіркелмеген болсаңыз, мына баланың өкілі болсаңыз, ата-ана болсаңыз, осыны басасыз. Егер сіз қызмет көрсету болсаңыз, яғни үйірмелерді сіз беретін болсаңыз, қызмет көрсетуді басасыз. Мен негізі ата-аналарға арнап түсіріп отқандықтан, осыны басып кірсеңіз болады. Бұны негізі компьютермен тіркеліп кірген дұрыс. Ал егер тіркеліп болсаңыз, мына ең жоғарысында кіру батырмасы тұрады. Яғни сіз уже тіркеліп болғаннан кейін логин пароліңізді аласыз. Мінекей жоғарыда кіру батырмасы тұр. Соған кіресіз. Мына жерде ETSP арқылы кіру және JSN, BSN арқылы кіру деп тұр. JSN арқылы кіруді басамыз. Мінекей жеке тұлға және заңды тұлға. Яғни ата-аналарға деп жазылып тұр. Сол ата-аналарға дегенді басамыз. JSN дегеніміз ол біздің иініміз. Яғни иініңіз жазасыз. Құпия сөзіңіз, яғни компьютерде регистрация жасағаннан кейін сізге қандай құпия сөз қойды, соны жазасыз. Оны компьютерге тіркеген адамнан сұрап аласыз, яғни балаңыз добавить еткен адамнан. Өзіңіз білсеңіз, біліп кіргеніңіз дұрыс парольді. Менің паролім, өзімнің паролімді қоямын. Болғаннан кейін кіру батырмасын басамыз. Мінекей жүйеге кірдік. Мына ең жоғарысында адамның суреті тұр. Бұл жерден сіздің ат жөніңіз, яғни тілді ауыстыруға болады, қазақша, және шығып кетсеңіз болады. Мына сол жағыңыздағы, мінекей, серый болып тұрған батырманы басамыз. Мінекей, менің балаларым дейді. Сіздің қандай балаларыңыз тіркеліп тұр, соны көрсеңіз болады. Үйірмелер дейді. Яғни үйірмелерді басып, орын алуға болады сотка арқылы. Және ваучерлер деп тұр. Мінекей, ваучерді басқаннан кейін, осында ваучерді басасыз. Төменге қарай түсесіз де. Мінекей. Осы жерде сіздің ваучеріңіз, яғни сіздің үйірме кезегіңіз кезекте болады сіздікі. Қайда жазылдыңыз? Спортқа ма, шығармашылыққа ма? Соны басасыз. Мына осы жерде сіздікі кезекте деп жазылып тұрады. Сіздің балаңыздың аты тұрады. Шығармашылық болса, шығармашылықты басасыз. Осы жерде кезекте деп мінекей осылай болып тұрады. Менің бір балам алынған. Кейін
қызмет берушілер, яғни үйірмені беретін кісілер қабылдағаннан кейін сіз мынадай болып белсендіге өтесіз. Мінекей белсендінің үстін басқан кезде мінекей белсенді деп шығып тұр. Ал егер әлде де кезекте тұратын болсаңыз, кезекте деп шығады. Мінекей балаңыз таңдауға болады, мына жерден ваучер таңдауға болады. Міне осылай кіресіз. Рахмет, менің каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз. Сау болыңыздар.